Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына арналған іс-шаралар легі жалғасуда. Соның бірі Жол ауданында тәуелсіздік таңғы нұр туған жерім мәңгі жыр атты әдеби сазды кешпен жалғасты. Кешке аудан мектептерінен және газетпен кітапты сүйіп оқитын оқырмандар және ардагерлер бас қосты. Ары қарай кеш қонақтарына кезегімен сөз берілді. Онда ардагер ұстаз Күміс Пармашқызы, әлем халықтары жазушылар одағының мүшесі Сәбит Дүйсебаев шуалық жерлестерін ұлық мереке тәуелсіздіктің 30 жылдығымен құттықтап, ақжарма тілектерін арнады. Ақынын ардақтап ел бақытты демекші осынау мерелі мерекенің қарсаңында қолына қалам ұстаған жуалық ақын жазушылармен қоғам қайраткерлерімен жүздесіп отырғанына өте қуаныштымын. Бұл кездесу жас ұрпақ үшін тәлім алар тағылымы шара болмақ. Бабаларымыз аңсаған азаттыққа ең қастерлі құндылығымыз болмақ, ел тәуелсіздігіне биыл 30 жыл толып отыр. Бұл дата ел өміріндегі атаулы белес.